Ықшам аудандар мен көне қаланы жалғап жатқан жалғыз жол жабық. Қашан ашылары да белгісіз. Бір апта бұрын Ломоносов көшесі жабылып, қозғалыс бағыты Алтынсарин көшесіне ауысқалы бері, автобус жолаушылары мен жұмысқа асыққан тұрғындардың шыдамы таусылды. Себебі жергілікті билік басындағылар берген уәде орындалмай қалды. Автобус тұрмайтын арға. Таңертеңгісінше сағат 7-те. Просто сол, одан бөтен ештеңе айта алмаймын. 18-ге отырамын, постоянно тұрмай өтеді. Үйге кіре алмаймыз. Мен мына Ломоносов бірде отырамын. Міне, 3 күн болды жабық тұрған. Ол қашан ашатынын білмейміз. Я түке ашып тастамаймын екен. Әбден жұмыс жасағанда, мына жол жасағанда сол уақытта ашып қоя қолады. Міне, 3 күн болды. Аулаға да кіре алмаймыз, машинаны да қоя алмаймыз. Ана Киреевке тастап кетемін, я мына қандасаймыз, сол қиындық. Міне, мусор келе машиналар келіп жүр. Ломоносов көшесін орташа жөндеу жұмысы жүргізіліп жатыр. Мұндағы асфальттың үстіңгі бөлігі сылынып, жартылай жаңаланған. Қазір жұмыс тоқтап тұр. Себебі жеткізушілер жол төсеуге қажетті шикізатты кешіктіріп жатыр. Битум әлі келген жоқ. Қазір таңда енді мына битум материалының кішкене кешіктеуіне байланысты жұмыстар бір күнге тоқталып қалды, бірақ қазір таңда жұмыстар толығымен қалпына келтіріп, жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Енді осы екі күнге жоспарлап отырмыз, екі күнде бітіріп жолды толығымен ашуға. Айта кетейік, жауапты мамандар бүгін түстен кейін жол төсеу жұмыстары жалғасады деп айтқанымен, қаңтарылып тұрған техникалар орнынан қозғалған жоқ. Алтынай Сандықова, Жаслан Жұбай, Тәулік.